Жақында Нұр Мүбәрәк Египет Ислам мәдениеті университетінде Алаш және Дін атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Осыдан тұп-тура 100 жыл бұрын Алаш атымен аталған қазақ ұлттық қозғалысының басында дін қайраткерлері тұрғаны белгілі. Патшалық Ресейдің бодауынан босап шығуды ең алдымен дін адамдары көксеп, жер-жердегі дүмпулер жаңаша мазмұнға ие бола бастады. Алайда азаттықтың жаршысы болған Әлихан Бөкейхан бастаған Алаш қайраткерлерінің көздеген мақсаттарына дәл сол кезде жетуге мүмкіндік болмады. Олардың еңбектері кейінгі ұрпаққа мәңгілік өнегеге айналды. Ғылыми конференция Қазақстан Республикасының әнұранымен ашылып, Алаш арыстарына арнап Құран оқылды. وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. يا رحمن يا غفور رحمة الله بزم الله قيام القناة عرش الله شرطان جنة فرد أستوى النسبتكور يا رحمن سول قطالارمز أنصاب كيان بغنقو تاويستيرمز دمان يتكور Елдің жүгін, елдің аманатын көтерген ел басымызға өзің құшып барын үйлер. Роббана атина фид дуния хасанатин уа ахират хасанатин уа ахират. Ішкі саяси бытыраңқылықтың нәтижесінде қазақ хандығы құлап, Алаш елі уақытша Ресей патшалығына отар болды. Әйтсе де рухы азат, табиғаты еркін, сорбетті өр ұлтымыз отаршылдық қамытына көндіккен жоқ. Ұзын ырғасы 300-ден астам көтеріс жасауға жасағаны осының айғағы. 20-шы ғасырдың басында Әлихан Бөкейхан бастаған Алаш зиялылары үзіліп қалған қазақ мемлекеттігін қайта қалпына келтіру үшін жаңа мазмұн мен жаңа сапада күресу қажеттілігін айқын сезінді. Алаш партиясы мен Алашорда үкіметінің 100 жылдығына орай өткізілген республикалық конференцияға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы, Нұр Мүбәрәк Египет Ислам мәдениеті университетінің ректоры доктор Жуда Басиуни, Шоқан Уәлиханов институтының директоры профессор Хангелді Әбжанов ағамыз қатысты. Алаш қозғалысы мақсат міндеттері географиялық аумағы қатысушылары бойынша ұлттық құбылыс. Оның әлеуметтік негізін қазақ халқы құраса бой көтеруіне қорғансыздық, отарлық езгі әкелді. Оның басында тұрған азаматтар қазақты қайтсем, азаттыққа жетсем деген басқа ойда болған емес. Ал сипаты мен мазмұны жағынан әлемдік тарих пен өркениет үдерістері заңдылықтарын сай келді. 20-шы ғасыр басында әлем халықтары отарлаушы және отарлаушы болып екіге бөлінген еді. Отарланған халықтың азаттық үшін күресі Америка мен Еуропада да, Азия мен Африкада да жүріп жатты. Халқын сауына жеткен ерлер тарих сахнасына көтерілді. Рас, отарланған қазақ өлкесінің заманауи зауыты, темір жолдары, университеті мен театры болған жоқ. Бірақ жеті атасын, хандары мен батырларын санасынан шығармаған халқымыздың интеллектуалдық әлеуеті бұрынғыдан гөрі артпаса, бір мысқалда кемеген жоқ. Өзге елдің бодауында бола тұра, халқымыз өзінің ұлттық потенциалын жоғалтқан емес. Енді тарихқа көз жүгіртіп қарайтын болсақ, біз бүгінгі таңда да тәуелсіз ел болып, етек жеңімізді жинап, біздің рухани жаңғыруымыз жөнінде үлкен бастама көтеріп жатқан елбасымыз, ел болып, халық болып осындай бір түрленейік, жаңаша бір жаңа 21-ші ғасырда, жаңаша бір көзқараста, жаңаша мазмұнды жұмыс жасайық деп алдыға мақсат қойып жатқан елдің руханият саласында, мұсылмандық діни мектептің ұстанымы саласындағы бір ізділік, демек 100 жыл бұрында біздің Алаш қайраткерлерін өте ерекше алаңдатқандығын және ол кісілер осы туралы көптеген кейінгі ұрпаққа қалатын әрі ережелік, әрі осындай бастамалық құжаттар қалдырғандығына біз куә болып отырмыз. Ғылыми тәжірибелік конференцияда Алаш орданың мұсылмандық бағыттағы орны жөніндегі ойлар ортаға салынды. Осыдан бір ғасыр бұрын тәуелсіз ел болуды аңсап өткен Алаш арыстарының арманы бүгінгі таңда орындалып отыр. Бабаларымыздың бір Алладан сұраған тілектері қабыл болып, тәуелсіз елге айналдық.
Алла Тағала тәуелсіздігімізді баянды етсін деп тілейміз. Жомарт Батырбек, Әділет Рахымберді, Берік Өкен, асыларына.